25 желтоқсан Атырау қаласында Ақжайықты аялық атты фотокөрме ашылды. Ұйымдастырушылардың айтуынша, фотокөрменің басты мақсаты жайық өзенінің қазіргі экологиялық ахуалына көңіл бөлдіру. Өздеріңізге белгілі, жайық өзені күннен күнге тартылып бара жатыр. Сохраним Урал. Отнюдь не случайно. Наша главная цель заключалась в том, чтобы обратить внимание общественности на сегодняшнее печальное положение реки Урал. Авторы данных работ являются фотографы из зарубежных стран. Это, если говорить в частности, фотограф с Таиланда, два фотографа были с России, двое с Китая и двое с Казахстана.